14 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, құрметті достар, баршаңызға қайырлы кеш дейміз. Жұманың керемет осындай сәтінде сіздермен жолығып отырғанымызға қуаныштымыз. Бұл Life Moments бағдарламасы жастардың өзінің пікірін ашық айта алатын, ерекше тақырыптар қозғалатын алаң. Тізгінде бүгін мен Бақытжан Үлкебаев, біз шалпы сіз болып, біз болып бүгін актерлармен сырласып сұхбаттасатын боламыз. Ендеше таныстыра кетейін. Бүгін бізде қонақта Қара Шаңырақ Қостанай драма театрының актерлері Ғабит, Зәуре, Айдана. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңілге бәрі жақсы, керемет. Керемет, күшті. 100%-лық шкаламен санайтын болсақ, қанша алып тұрғыз? 70, менің күмінен. Неге? Жоқ, ойнай айтам, 100. 100 күшті болып тұр. Көңілге керемет. Сіздерде? 100. 100. 55 дейсі. 99 дейсі. Сол 1%-ын алып қолу керек. Үлкен қазір 1%-ды осы әңгімен барысында керек болады. Біз 100-мен де айта береміз ғой. Әне, бәрекелді. Енді жалпы бүгін осы актерлық тақырыпты, осы театры бар, киносы бар, тағы да басқа осы үлкен бір салағы толығынан ашып, толығынан мейлінше, шамамыз жеткенше әңгімелеп көрейік. Өйткені бұл еркін формат, подкаст формат секілді. Әңгімеден әңгіме туып, ұласып кете береді, сондықтан ашық әңгіме болады деген ойдамын. Енді жалпы әңгімеміздің басын, ең басынан бастап алайық. Жалпы актерлық мамандыққа келуге не себеп болды деген сұрақтан бастайық. Содан соң ары қарай жалғастырамыз. Кім бастайды? Зәуре. Енді сөзіңді бөлейінші, ренжіме, ана инстаграмда пост жазып қойыпсың ғой, мен негізі иә осы жақында ғана пост жазған болатын. Мынау жүлде емес, награданы алған кезде пост жазған болатынмын. Көптен бері ондай ұзақ пост жазып көрмеппін. Сол мен негізінен өнерден 4 жасымнан бастап ән айтамын. Ол 4 жасымнан бастап ән айтқанның өзіне келудің өзі бір қызық болды. Енді мен оны осы университет бітіргеннен кейін барып маған мама айтып беріп жатыр да. Мені лагерге жіберген, балалар лагеріне. Сол кезде үйге келсем, қолымда грамота бар екен, әнші қыз деген, әнші балапан деген грамота бар екен. Сосын, әй, сен ән айтасың ба, деп. Енді мен ол кезде андай бір кішкентаймын ғой, енді білмеймін. Сөйтіп бір күні бірінші класқа барып жатырмын. Сосын мектептің алдында енді кәдімгі алғашқы қоңырау болып жатады ғой. Сол кезде мамалар мына жақта қарап тұрыпты, мен ән айтып тұрған кезде прям мама жылап, андай өзім шок болдым дейді да, сенде мынандай дауыс бар ма, деп. Сонымен не керек, сол мектептен бастап алған, 4 жасымнан бастап алған, сонымен мектеп оқып жүргеннен бастап мен өнерге баратынымды білдім да. Мен басқа мамандықтарға мүлде көңіл бөлген жоқпын десем болады. Сабақты жақсы оқыдым, бірақ сонда да өнер менің кәдімгідей бірінші орында болды. Мектепте шара деген нәрсе менсіз өтпейтін. Сосын не керек, сөйтіп мектепті бітірдім, ОБТ тапсырдым. Одан кейін негізі Жүргеновқа түсем деп ойлап жүргенмін. Бірақ қакемті образым Астанаға кетіп қалдым, Шабытқа. Сонымен бардым, сөйтіп барсам, 11-ші сыныптан кейін жаңа эстрадалық вокалға, немесе кәдімгі академический вокалға да қабылдамайды екен. Ол кезде уже переходной возраст болғаннан кейін дауысында өзгеріске ұшырайтын жас екен да. Сонымен тек қана колледжден кейін қабылданатын мамандықтар екен олар. Сонымен не істеймін деп тұрған кезде жаңа қабылдау бөліміндегі апайлар енді направлять етеді ғой барлық баланы, келген баланы. Сонымен айтты, сен ән айтатын болсаң, муздрама деген мамандық бар, ән айтасың ғой, деп. Иә, ән айтамын. Как раз бізде не курс қабылдап жатыр, бар мынандай 108-ші кабинет болды ғой, деймін. Иә, 108-ші кабинет, сонда барып көр. Сонымен барсам, Сайлау Камиев, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сол кісі қабылдап отыр екен консультация.
ән айттым, өзінің шарттары бар, ән айтасың, би билейсің, сосын проза, поэзия, мысал оқисың, бес этапы бар. Сон бәрін айттым, сонымен пропуск берді, 10 күн консультация болды. Содан кейін бізге уже бір 5-ші күннен кейін ба айтты, екі мастер қабылдайды, қайсын таңдайсың, Асхат Маймен және Айгүл Иманбаева. Сонымен менің қасымда жүрген подругам болды, ол қазір Асхат Маймештің театрында Мақпал Дүйсен деген қыз. Екеуміз бірге жүрдік абитурадан бастап. Сонымен ол Асхат ағайға барам деді, мен білмеймін, үйдегілерден звондап сұрайым, мен де білмей жатырым ғой, осы тағдырым шешілейін деп тұрған сәт. Сонымен не керек, жарайды Айгүл апай дедім. Сөйтсем ол жаққа қыздардың бәрі барған, Айгүл апайдың курсына 77-78 ба, сонда талапкер жарайды. Асхат ағайдың группасына тоже сондай бір 75 ба, сөйтсе қыздардың бәрі мына жақта. Сонымен не керек, 10 күн дайындалдық, сөйтіп түстім. 10 қыз, 11 ұл болып түстік группадан. Бірақ енді мен негізі актриса болам, театрға барам, немесе киноға түсем деген менде мақсат болған жоқ қой. Мен әнші болам деп ойладым. Бірақ кішкентай кезімнен андай үйге барғаннан кейін апайларды салып, сөйтіп өзім ойнап жүретінмін. Сөйтсем енді сөйтіп бітіріп шықтым ғой. Бірақ қиналдым, өйткені тума талант қалай, туғаннан бір актерлық қасиетім жоқ екен. Оны мен өзім кәдімдей қиналып, еңбектеніп шығардым десем болады. Сөйтіп қиналып, кәдімгідей оқып жүргенде де бірінші, екінші курста бізде этюд деген болады ғой. Кеше осы жақында Айсұлтан өнер мектебіндегі балаларыма түсіндіріп жатырмын да. Олар айтады, мә, біз ойлап жүрік қой, актер болу оңай деп ойлап жүрік қой дейді да. Әшін шыға саласың, айта саласың дейді да. Әй жоқ, қайдағы бұл фундамент деп жатырмын. Сол этюдқа келгенде негізі көп адам қиналады, көп студент. Содан қиналғанан оқудан шығып кететіндер болады, тастап кететіндер болады. Менде күнде группаластарым бәріміз қиналатынбыз, күнде жылайтын, мамаға звондаймын, мама, мен оқудан шығатын. Кәдімгідей шынымен бірінші, екінші курс сондай қиын этап болды. Сынып кетуге дейін бардым десем болады. Бірақ бізде кәдімгідей апай мен ағай, өз апайдың мінезі де жаңағы не ғой, требование қатты талап етеді ғой, талап ету жақсы да. Сонымен бізге айтатын, қалай мінез керек өнерде, қайтпас қайсар мінез керек. Мінез керек дегенді шатастырмаңдар, андай ұрсатын мінез емес, кәдімгідей бір қайсар мінез, қайтпас мінез, шыдамдылық, төзімділік, барлық жаңағыдай өжет мінез керек деп айтатын. Білмеймін, сол мінезімнің арқасында ма, әйтеуір бітіріп шықтым, дипломкада да жақсы кәдімгідей көзге түстім десем болады. Сол кезде көбісі мақтады, білмеймін, енді өтірік мақтады, шын мақтады әйтеуір. Бірақ өзім апайдың бір сөзінен кәдімгідей шабыт алдым. Мен звездочка моя деп маңдайымнан сүйген кезде кәдімгідей қалай жылап жібергенімді әлі күнге дейін сол сезімді ұмыта алмаймын. Содан кейін енді біз 2019-да Әлімхан ағай бізге келіп жұмыс істеді. Ол кезде әлі директор емес, актер. Сол кезде біз Әлімхан ағайдың жаңағы, оны мен осы сіздерге тағы бір келген кезде айтқан болатынмын. Қайталап жүрміз, ештеңе. Иә, осы театр жайлы айтып берген болатын, зданиесін көрсетіп, актерлар жайлы, коллектив жайлы айтқан кезде, білмеймін, сол қатты есінде қалып қойыпты да. Одан кейін май, біз 2020-ның май айында дипломды онлайн қорғадық. Сол кезде қорғап болғаннан кейін, шамалы күннен кейін хабарласып жатыр да. Сол кезде соның бәрін есіме түсіріп, шақырып жатыр бізді. Сол кезде бәрін есіме түсіріп, қай жақты таңдасам болады деп ата-анаммен ақылдасып, бәрін айтқаннан кейін, жарайды енді Қостанайға барсам бар, өзің жүрегің қалаған жаққа. Мен негізі қатты бүйтіп қысып ұстамайды, еркіндікті өзіме берген да. Содан кейін келдім Қостанайға, келгенде де бір вокзалдан түсе сала бір қуыршақ театры тұрды, ал біздің вагонның алдында прям қуыршақ театры. Бір, андай бір, білмеймін,
бір күшті көрінді де бәрі. Содан кейін келгеннен кейінде қала сразу үйренісіп кеттім ба, бір күннің өзі бір аптадай болды кәдімгідей. Еркін, тез үйреніп кеттім десем болады. Білмеймін, қазір енді мен бір жарым екі жылға таяп қалып жұмыс істеп жатқаныма ешқандай өкінбеймін. Өстім, керісінше маған коллективім ұнайды. Келе сала бәрі еркелетіп, ең кішкентайы болдым. Қазір ең кішкентайы бізде Айдана. Енді өсіп қаппын десе. Иә, мен бір жасқа өсіп қаппын десе. Сол кезде келгеннен бастап кәдімгідей бәрі еркелетіп, мінезімнің бәрін көтеріп, білмеймін, бір күшті жүрдім десем болады. Әншіліктен басталды сонда? Иә, әншіліктен басталды. Актерлыққа басталды. Керем. Күшті оқиға екен, фильм түсіріп тастау ғой. Арғы жағы сіздікі де ұзақ па? Айдана. Мен де ұзақ болдым. Мен енді кезінде, мен негізі ата мен әжем қолымда өскен қызым. Енді ол кісілер индийский кино, туристский кино деген қатты ұнатады ғой. Сол жылдары 2009 жылдары ғой деймін, «Мың бір түн» деген фильм. Хит болып еді ғой, Шахризада. Иә, түріктің фильмі. Сол кезде сол фильмдегі жаңағы Шахризада ұнап қалған болатын маған қатты. Ол фильмде ол архитектураны жаңағы сомдайды да рөлін. Мен сол кезде бітті, сол қызға ғашық болып бітті, мен архитектура болам өскен кезде. Осындай мамандықта жұмыс жасаймын, бүйтемін, сөйтемін деймін. Сөйтіп оның келесі жылы басқа киносы шығады. Басқа кинода ол прокуратура болып жұмыс жасайды. Мен болып все прокуратура барам, ол басқа жұмыс жасайды екен деп. Мен солай-солай жаңағы өсе келе білдім, что оның актриса екенін. Потом сосын барып, бұл актриса екен, демек менің де қолымнан келетін секілді деп мен жаңағыдай шешім қабылдадым. Енді көрейін не болса да, қолынан келсе келді, келмесе басқа жағын көріп жатамыз. Маманың айтқанын тыңдай саларым деп ойладым. Маманың айтқанын тыңдай саларымын деп ойладым. Содан мамаға айтып көрдім, осылай мен негізі осындайға барғым келеді деп, ол кісі бірден қарсы болды, барлығы қарсы болды маған. Атам да, апам да, мамам да бүкіл қарсы болды. Бармайсың, не істейсің ол жақта? Сен жүретін жаңағы орның емес, қыз баланың. Жаңағыдай, тем более жүретін жер емес, ешкім сені жаңағыдай күтіп отқан жоқ деген секілді. Сонда да жарайды, бір рет көрейін, егер түсе алмасам, сендерді айтқан жаңағы медицинаға бар деген маған медсестра болды. Соған бара салам деген, жарайды енді барсам көр өзім деді. Жарайды деп мен Жүргеновқа келдім академияға. Сол академияға барғанда ештеңе білген жоқпын, не істеу керек екенін. Көзім бадырайып, жан жағыма қарайып, кім не істеп отыр, соларын примерно қайталайым, осылай деп. Оның алдында Тұрсынбектің бір жаңағы несі болған, өзінің жаңағындай ауылдан келген жастарды не істейтін еді ғой, көрсету үшін бағдарлама болған. Сол жерде бір қыздың монолог оқығаны болғанда, соны әйтеуір жазып алдым да, осылай оқу керек екен, музыкасын ауыстырса осылай жазу керек екен, не істеу керек, бүйту керек деп бүкін жаттап алдым. Только білетінім сол ғана монолог. Соны дайындап бардым, сөйтіп соны ғана айттым, ән айта аласың ба дейді. Ол кезде енді не болса да енді ән айту керек болды да, бірақ мен негізі ән айта алмаймын. Жарайды деп ән айттым, барынша қиналдым, ән айта алмаймын, мен ән айта алмаймын вообще. Содан жарайды деп мені жаңа допуск берді. Допуск берді, ары қарай жаңағы емтиханға өттім. Емтиханнан внешне түріме қарап өткізе салды ғой. Сыртқы келбетке қатты қарайды. Иә, содан енді кино және драмаға тапсырған болатын ол кезде. Кімнің курсына? Ой, кім еді? Алма Кәкішева. Сол кісінің курсына тапсырған. Сосын ол мен одан жаңағы только жаңағы ақылы бөлімге ғана өттім. Мама ұрысты сосын. Енді ол кезде маған айтты да, сен жаңа ақылы бөлімге өтсең, біз саған төлемейміз. Егер медицинаға барсаң, төлейміз деп тұр. Ай, не істерімді білмей, депрессияға түсіп, не қылам, не істеймін деп жүрген кезде менің жерлесім тура жанында, жаңағы Жүргеновтың жанында колледж бар, республикалық эстрада цирк колледжі. Сол жерге барып тапсырып көр, актерский әлі жүріп жатыр екен деді. Енді жарайды, не болса да енді. Көңілім қалып қалды да, жарайды енді. Жарайды көре салайын деп, кіріп көре салғам, допуск берді, жарайды деп емтиханына барып өттім. Айттым, өтпедім деп ойладым, болды, құланып кеттім, ауылға кеттім. Келесі жылы көрерім енді медицинаны деп. Сөйтсем, келсем, 24-те 25. Ол кезде жаңағы шкала 25 болды. 50 балл. Иә, 50. Сонда мен 49 жинап тұрмын.
түсінбеймін, грантқа қалай мен түсіп кеттім, мен ештеңе жаңағыда әнді айта алмаймын, не де айта алмаймын. Мүмкін сол кісі маған ұрысқан болатын, сенде әлі жаңағы грудной регистрің жоқ деп, ну мен верхта сөйлеймін да, дауыс қой, дауысым, иә, дауыс жағынан, дикциям жағынан дұрыс емес, әнді айта алмайсың деп сол жағына минус болған соң шаршап жарайды деп қайтқан болатын. Сөйтіп жаңағыдай оқуға түсіп кеттім. Енді бізде бірінші курсты барлығымыз атсалысып кәдімгідей қызу өтті, бірақ екінші курсқа келген кезде карантин болып қалды. Екінші курстың екінші семестрінде карантин болды. Ең қызық кезінде карантин болды да, содан жарайды деп карантинге кеттік. Бізді 15 күнге ғана жіберген, қайтан келесіңдер ғой деп, содан бір жыл болды ма? Иә. Бір жылдан асып кетті. Диплом алатын кезде бірақ. Диплом алатын кезде бірақ бардық, солай. Екінші курсты сабағымыз асырып ойнайтын кез, кәдімгідей үзінділер ойнайтын, иә, жоқ, бірақ біздің бір ерекшелігіміз уже жаңа бірінші курстан бастап жаңағы бірінші семестрде уже не жануарлардан жаңағыдай спектакль қойдық та біз сразу. Потом сразу отрывок өтіп кеткен болатынбыз, ағайымыз сезгендей солай бізге отрывокты қойғызған болатын да, и содан үшінші курсты осылай аяқтап. Негізі ең күшті кез не қандай курс? Қалғаршысың ғой сен. Иә, бірінші курста сол қиналатын кез айттың ғой жаңа, ол фундамент қаланып ататын кез ғой, ең қиын. Ал екінші курстың екінші семестрінен үшінші курсқа өткен кездер вообще күшті кездер. Отрывоктар ойнайсың, андай рөлдер уже ала бастайсың. Иә, бізде дайындалып жүргеніміз кәдімгідей. Бізде осы жаңағы өзіміздің жоғары курстарға қызығып жаңағы бізде осындай боламыз, жақында аз қалды деп дайындалып жүрген кезде карантин болып қалды. Еще біз бір біріміздің андай экзамендерімізді көріп тұрамыз ғой, жоғары курс, төмен курс, сосын бәрін көріп жүресің да, қандай программа, уже программаларды біліп жүресің, сосын ойлап жүресің, мындай отрывок аламын, мындай монолог аламын, мындай проза аламын деп сөйтіп дайындалып жүресің. Келешекте дегенесі енді сол бала кезде балармын ғой, енді театр әртісі деп ойлаған жоқпын өзімді. Мен көбінде ойлайтынмын, біздің жақта театр жоқ Балқаш қаласында, өкінішке орай әлі жоқ. Гастрольмен келгенді де көрген жоқпын, телевизордан көрсететін енді, бірақ оны көре алмайсың да, бір тірідей атмосферасын сезіне алмайсың, ене алмайсың. Оның ішінде көбінде көретін сол күлкі керуені, тамаша, бауыржан шоу, теріс қақпай, шаншар, алдараспан, кейіннен алдараспан осы дертінде шыға бастады ғой. Жалпы әзіл театрларға тек иә, сондайға барамын деп Асылбек Боранбайдың бір монологы болатын, комедия, соны айтып мен деген тойға дейін шыққанмын мектепте. Алтыншы сыныпта тойға шыққанмын кәдімгідей, ақша тауып кәдімгідей, еще қаланың өзінің ішінде емес, кәдімгі райондарға тойға шығатын, кәдімгі шақыртатын, сондай востребованный болған ғой. Мәссаған. Содан өзі болады ғой, әсіресе ол балаларды өзің де білетін шығарсың, 8-9 сыныпта біз өсіп қалдық, нетіп қалдық, біртүрлі жаңағыдай мектепте ән айтуға, бір би билеуге қатысқан, бір кішкене намыстанып көкірек, ой, ол қыздар ғана қатысатын деген сияқты сондай болып жүрген ғой. Содан менің анам көбінде осындай жаңағы ән айтуға, сондай бір мектепте бір үйірмеге қатысып мектептің атынан шыққанымды қатты қалайтын, қатты жақсы көретін. Ондай кейде айтасың ғой осылай, мама анау кісі ән айт деді ғой 8 марта, айтпаймын деп айтты. Менің ғой сол күні мен обязательно таяқ жейтінмін кәдімгідей, да, жаман ұратын мен кәдімгідей бар ғой, кәдімгідей. Содан кейін айтатын, екінші күн бар да не жаңағы сол мұғалімнен кешірім сұрап айтатын болды енді, ничего не знаю, мен барамын көремін деп. Кәдімгі солай требовать ететін, мен сабақты олай требовать етпейді кәдімгі, сол жағын солай требовать ететін шынымен де. Сезген ғой, содан кейін қабілет бар, киімді жақсылап тұрып, киімді тігіп, бәрін үйлестіріп, көйлегін жүктеп жақсылап тұрып жібердім. Иә, сол Асылбек Боранбай болып шығып жүрдім. Одан кейін мектепте квн ойнай бастадық. Квн дегенде өзіміз әділ құрамаймыз көбінде, сол бұрынғы техас көстемесін командалар түркіліп қайнап отқан кезде шымқала дейтін, солардың әзілдерін ұрлап соларды қайталап ойнайтынбыз. Сосын биге қатыстым мен, мәссаған, 4 жылдай ма мектептің ішінде биге қатысқанмын кәдімгідей. Бозторғай, ақкөгершін, шаттық дейтін фестивальдер болғанбыз, мен де барғанмын, Алматы, астана қалаларына. Содан кейін сол енді Балқаштың жанында Шашубай кенті деген бар, қазір осы салыстыратын болсақ осы Қостанай мен Затобол сияқты жерде, сол жерде тұрдым. Сол жерде Шашубай атамыздың 145 жылдығы болды, сонымен 11-ші сынып оқып жүрген кезде. Сол кезде үлкен бір проект құрғам сол кісінің жаңағы несін, сол кісі туралы айтып, сол жердегі жергілікті ақындар бар, сол кісілермен танысып,
сол кез, содан кейін арман қуып Алматыға бардым. Алматыға өзім бала кезден барам, мен осы қалаға түсем, осы қалада оқитын болам деп кәдімгі өзім бала кезден айтып жүретін. Содан күндердің күнінде анам жергісі келмеді Алматыға қарай. Астанаға қарай бар, ол жақта әпкем бар, оның балаларын келесек. Жоқ, екеуінің айырмашылығы бірдей. Таза бірдей кәдімгі. Мынау да 700, мынау да 700. Ортасында? Дәл ортасында тұрмын мен. Неге? Содан кейін айтты Астанада ер балалары бар, ер азамат болғаннан кейін қорқақтайды ғой. Сен сол жаққа бар, сондай нетеді. А бірақ Астана көңілмен жатпай тұр. Мектебіміздегі директоріміз, енді ол кезде мектепте ент тапсырған жоқпын. Директоріміз айтты, сен ент тапсырмай қой, Қарағандыға сені тәттімбетке түсіреміз. Тәттімбетке түсіреміз деді. Сосын жақсы дедім, тәттімбет тұрмай жатты. Содан мамам айтады, арқалықта ағаң бар, бәлкім арқалыққа түсесің деп. Сосын бірақ енді ешқайсысына барғым келмейді. Алматы, сосын бір күн көбінде енді әкеммен ашылып сөйлесеміз. 9 сыныптан бастап ашылып, бір бірімізге сырымызды айтып, еркекше сөйлесетінбіз. Содан бір күн айттым, папа, давай бірінші Алматыны көрейік. Болса болды, болмаса мамалардың сіздердің айтқан Алматы, Астана, Қарағанды сол жаққа барып келемін деп айдана сияқты болып тұрмын мен. Содан мама қоймады, жоқ, Астанаға барады деп. Содан бір күні құдай қалап сол Астанадағы әпкесі келді, Балқашқа келді, көрді. Мектеп бітірдім, осындай мен аттестатымды алдым, документтерімді жинап жатырмын. Сол кезде мамам айтты, ол кісіге жаңа әпкесіне, мен Астанаға жібергім келіп отыр, бұл Алматыда отыр, сен Астанаға жібергім келіп отыр, сен барып келсе, сен мен бүгін еріп кетсе деп. Сосын маған қарады да айтты, шынында айтшы, сен барғың келе ме Астанаға? Барам десең, мен сені қазір алып кетемін осы жерден. Сосын кейін мен тұрып айттым, жоқ, мен барғым келеді, мен бірінші Алматыға барғым келеді, Алматыға түскім келеді мен дедім. Содан бірден айтты, сол кісінің арқасы ғой, бірден айтты, жоқ, сендер баланы қинамаңдар, баланың өзінің көңілі қалап тұр екен, баланың еркіне жіберіңдер. Барғысы келіп тұр ма, барсын көрсін. Ал егер де қазір Астанаға жүрдік, мен қинап оны алып кетіп, оны тапсыртып, ол түсе алмаса, сағысынып, ондай нәрсе болуы мүмкін. Одан да бірінші көрсін өзі деп. Бұл ер бала бәрі өзін дегенді қоймайды көрінде деп. Содан қуанып, сол күні тез-тез документтерімді жинап, Алматыға келдім. Алматыда бірінші Жүргенов академиясынан қалып қойдым. Өтіп кеткен жүрген колледжіне барсам, енді мен ент тапсырған жоқпын, колледжіне барсам 9-дан кейін ғана қабылдаймын. Мен еще ақылдылығымды қарасаңшы, мектептен 9-дың аттестатымды алып кеткен ғой. Бар менде 9-дың аттестаты, жоқ, бұл жерде жылы басқа болып тұр, сіз 2 жыл қайда болдыңыз деп тағы сұрайды деп. Содан жүріп айналып келіп эстрада цирк колледжіне келдім, Жүсіпбек Елебеков атындағы. Именно актер факультетіне 250 бала ма сондай тапсырып отыр. Содан мен келдім, кешкісі әйтеуір кірдім, кіргеннен кейін Жанар Айжолова дейтін бір апайымыз бар. Сол жерде сол кісі этюд бар ма, анау бар ма, мынау бар ма сұрап отыр. Жоқ деппін. Соңғы не консультация. Сосын айтты, ей балам ау, бізде бір поэзиясы болмаса, бір кішкентай өлең болмаса, біз бірден допуск бермейміз. Содан мен жаңағы Шашубайдың әнін айтқан бір дәстүрлі ән. Домбырада ойнамаймын өзім. Соны айтып едім, тұрып айтты, балам, сен бәлкім халық бөлімінде тапсырасың. Өйткені ол жақта 18 ақ бала, ол жерде грант 12, бәлкім грантқа түсіп кететін шығарсың, мына жақта 250 бала. Деп енді өзім бұл жан ашып, мен көмектескісі келіп тұр ғой. Сосын айттым, апа, тапсырғым келетін еді, тапсыратын едім, бірақ мен өкінішке орай домбырада ойнамаймын дедім. Анау бар ма? Жоқ. Этюд бар ма? Жоқ. Балам ау, біз допуск бермейтін едік, бірақ сен ұнатып тұрсың, мен саған мүмкіндік берейін, допуск берейін мен саған. Әлі алда 5 күн бар. Соңғы консультация 5 күннен кейін бірден экзамен болып кетеді. Этюд деген осындай болады, мынау осындай болады, өлең мынау мысал осындай болады, мынау болады, мынау болады деп түсіндіріп жіберді. Шыққан бетте бірден папаға звондадым, мектепке кірсеңіз осындай кабинетте, папа мектепте жұмыс істейді ғой кезде, осындай кабинетте осындай кітап тұр, соны алыңыз. Сосын кейін мынау кабинетте мынау кітап тұр, ана кабинетте мына кітап тұр. Өзім мектеп кезінде жаңағы жаттаған мысалдар, нелер, қара сөздер, сол кітаптар қай жерде тұр екенін білемін ғой. Соларды алып маған срочно бүгін кештен қалдырмай түнделетіп болсын жіберіңіз дедім. Ол кісі жіберді, күтіп алдым. Содан кейін енді бір қарап алдым, жаттап алдым, есімде қалды. Сосын этюд не істеймін, не істеймін әлі ойластырған жоқпын.
3-4 күн өтті, 5 күн өтті, 5-ші күн экзамен келдім. Таң ертең сағат 8-де келдім, 7-де келдім. Бәрі жиналып жатыр, жиналып жатыр, қаптаған бала ана жерде. Содан кейін құлыққа салдым енді. Есе айтпақшы, не салайын деп отырсың? Мен араласып кетесің ғой бірден. Қарасың, сен не салайын деп отырсың? Сосын айтты. Біреу шықты. Мен қайсысын екі этюд тапсырасың адам өмірінде жануардан. Содан адамды батып бара жатқан адамды судан алып шығамын да бірінші алғашқы көмек жасап сосын алып кетемін деді. Сосын ықты мен балқаштанмын көлде жүзе аламын ғой енді примерно білемін. Жақсы жарайды дедім. Сосын біраз жүрдім да тағы да бір қыздармен әңгімелесіп қалды, күшті әңгімем жарасып кетті. Айтпақшы этюдті не көрсетейін деп жатсың дедім. Сосын ананы салайын деп отырмын, мынаны салайын деп отырмын. Сосын жүрдім де ол кезде лақтың даусын салатын. Өзінің даусын жіп жіңішке болады. Содан есіме түсіп кетті енді. Ситуациядан шығу үшін бірдеңе шығады ғой. Тақаған сайын сосын тұрдым да резко ойлап кеттім. Мен былай істеймін. Лақты саламын. Жайылым да өрісте жүрген лақ енесін келіп емет, сосын ары қарай секіріп өзі ойнап жүгіре береді. Содан таңертең сағат 7-де келгеннен кешкі сағат 5:30-да кірдім. Не керек? Қаптаған бала енді. Соның ішінде кірдім. Үстінде костюм шалбар. Кірсем марқұм ұстазым Жанат Әубәкірұлы Хаджиев сол отыр. Маңайында бүкіл жаңа апайлар отыр. Клара Белжанова, Майыс апай, бәрі отыр енді апайлардың. Содан келдім. Қай жақтан боласың? Осындай жерден боламын. Шашубай атамыз жаңа әнін айттым, өлеңін оқып бердім. Содан сол кісінің ұрпағысың ба деп өзі үлкен кісі ғой профессор. Сосын жоқ, сол кісінің жерінен боламын деді. Сосын қасындағы апайлардың біреуі, сенде мысал жоқ шығар, өткенде болмадың ғой сен бізде деп жаңағы жаңағы бір сұрақ қойып қалды. Жоқ, бар апай менде дедім, менде мысал бар дедім. Деп бір біріне қарап, оқы онда деді. Сартылатып оқып бердім, стоп, тоқта деді. Поэзияң бар ма, қара сөзің бар ма деді. Қара сөз жоқ шығар, қара сөз жоқ қой, жоқ бар деп тұрып алдым, тік қарап, жоқ бар, менде дайындалып келдім мен деді осылай. Содан жаңағы қара сөзді оқыдым, сосын этюд жоқ енді бұда деп кетіп тұр енді маңайындағы ұстаздардың көбісі. Айттым, жоқ бар этюд, көрсетейін ба дедім. Сонағы тұрды, иә көрсет деді. Енді мен қалай көрсететінімді білмедім да, мен көлде жүзіп беретінмін, мен бүйтіп беретінмін, сөйтіп беретінмін, айтып жатырмын ғой еще. Сонағы айтты, жоқ сөйлеме сен деді. Сен сөйлеме, мен өзім түсінемін деді. Соны көрсеттім, жақсы. Енді жануардан жоқ шығар, енді не істейміз, жібере берейік па, болды ма деді. Сосын айттым, жоқ апай, мен көрсетейін да бәрін дедім. Жануардан да бар дедім, лақты секіріп едім. Осылай отырған ағайым кішкене бүйтіп орнынан тұрып қарай бастады маған. Содан қарай бастады да, жақсы жарайды болды деді. Билейсің ба деді. Сосын айттым, иә билеймін деді. 4 жыл енді билеймін дедім. Ал қос музыканы деді, музыканы қосты. Ана музыка енді бар ғой, ритм жоқ, құр тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік осылай тұра береді. Арнайы сондай музыкалар қосады? Сондай музыкалар қосады өзі специально. Жаңағы неше түрлі ситуациядан қалай шығады? Иә, неше түрлі істеп, ағайға қарап қойып, хей деп қоямын ғой қосып. Еще туфлимен жүрмін таңертеңгі жетіп. Анау фундаментке отырасың, мына жерге отырасың, уже аяқтың бәрі ауырып кеткен ғой, ісіп кеткен кәдімгі. Таңертең 7:30 машина оңай ма? Еще секіріп билеп алсың ана жерде. Содан кейін тұрды да, болды, стоп, рахмет, жақсы боссың деді. Сосын тұрдым, не түстің ба, түскен жоқпын ба деді. Айтамын, шықсасың, жоқ, айтсаңызшы, мен түстім ба, или үйге кете берейін ба дедім. Көт атып етті, шыққаннан кейін болады деді, бәрі маған қарайды, мына қызық екен деді. Содан кейін ең қиын сәт сол жаңағы результат шыққаны ғой. Күтіп жүрмін, уже жақындаған сайын жүрек деген дүрсілеп кетіп бара жатыр. Содан шықты да, бір кішкентай ғана А4 қағаз келді да, сыртқа тар дәм мынандай стендке келді да, тарт еткізіп өлді да, кетіп қалды. Адам деген қауыптап бүйтіп жүгіріп келіп отыр, ата аналарымен келген балалары бар, қыздары бар бәрі. Содан мен күте тұрайын дедім, кішкене азайсын дедім. Біреу уже жылап кетіп жатыр, мама түсіп қалдым, бүйтіп қалдым дейді. Уже действительно қиын сәт енді, анау көзбен көрсең кәдімгі жүрегің ауырып кетеді, әсіресе Алматыда деген. Содан бәрі кетіп жатыр, сосын келіп қараймын, бірінші гранттан іздеймін ғой өзімді, бүйтіп іздеп келе жатсам жоқпын. Сосын түф, не болды дедім да, бүйтіп платныйға келе жатырмын, қарасам артынан санағанда, ең соңынан санағанда үшінші болып тұр екен. Еще басқаларының аттары ұзақ болып тұр, Құдайбергенов, Наурызбек тұрғанда ұзақ та, менікі ғана қыздырып қабиттен кіп кішкентай бүйтіп бұрышта тұр екен. Содан қарадым, сын айттым, апай мен түсіп тұрсың ғой енді платныйға деді.
А, жарет, дедім, да, кет бара жатырмын, кет бара жатырмын. Платныйға негізі ондай болған жоқ қой, иә? Иә, сон тұрдым да. Енді 250 баладан 28 баланы түсіп тұрмыз енді. Тоқташы, мен түстім ба, түскен жоқпын ба, сенбей тұрмын мен. Қайттан артқа қайттым. Қарап тұрмын, платныйға түсіп жолдан. Папамыз онда, не болды балам, түсінбейтін. Платныйға түсіп, папа оқымайтын шығам. Қарағандыға баратын шығам, ақшасы ғой мен. Колледждің өзіне 280 мың деген қымбат қой өзі. Сон айтты, жоқ балам. Сен қайта қуансай, 250 баланың ішінен сен платныйға өтіп тұрғаныңа қуансайшы. Жалғыз ол мен сен оқытпағанда кімді оқытам, оқисың. Оқығың келе ма өзің деді? Сон айттым, я оқығым келет, маған ұнады бұл жерде. Сонда оқисың, уайымдамаған, құтты болсын деді да трубканы тастап салдым. А сол Алматыда... Әкелердің әңгімесі сондай. Иә. Қысқа-нысқа. Иә, сосын кейін. Алматыда анамның ол кезде қайтыс, қазір енді дүниеден өтті, ол кісі сол сіңілісі тұратын. Ол кезде ол кішкене ауырыңқырап жүрген кезде ол кісі звондады. Не болды? Қазір үйге барғанда хабарласам деп трубканы тастап салдым. Содан жаңағы екінші рет келіп қараймын, түсіппін, платныйға түстім, келе жатырмын. Уже міне енді автобусым келіп тұр, автобусқа отырайын деп тұрған жерден тұрдым да түсіп қалдым. Жоқ, қайттан барамын ғой колледжге, артқа қайтамын. Уже қараңғы батып кеткен, келемін тағы қараймын. Уже колледждің есігі жабық кәдімгідей. Апай ашыңызшы, ашыңызшы, мен үлгермей қалдым, анан көріп алайыншы, мен бармын ба жоқпын ба деп келіп қарап бармын, точно түсіппін. Енді тест тапсыру ғана қалыпты, келдім де үйге, жаңағы тортымды бәрін алып үйге кірдім, кірген бетте сұрады, не болды деді, платныйға түстім деп, ана кісі орнына секіріп жүріп қуанып жүр. Мен үшін уайымдама, жақсылап оқимыз да грантқа ауысамыз, көмектесемін, үйтемін сөйтемін деп. Содан тест басталды, тестқа бардым, тест тапсырып тапсырып біттім. Одан да енді жаңағы 30 балл, соның жаңағы балдарды қосады ғой, қарап келе жатырмын, қарап келе жатырмын. Бір уақытта шықтым мен, 53-ші болып тұр екенмін. Содан кейін сұраймын ғой, енді апай түстім ба, мен түсіп, енді проходной 45, сен 53 алып түсің, түскен жоқсың ба, енді соғанда миың жетпей ма дейді бір кісі. Сөйтіп ұрысып кетті Гүлнер апай. Сөйтіп түсіп, аллаға шүкір, аман есен тәмамдап бітіп, осы театрға бітіретін кезде негізі жалпы бізде көбінде колледждан кейін жоғары оқуға қарағанда көп ой мазалайтын. Высшеде оқимыз ба, жоқ әлде театрға барамыз ба, қалай болады деп, бәлкім басқа мамандыққа кетеміз ба деп. Содан кейін ұстазымыз шақырды бәрімізді, келіңдер, бері келіңдер деп, бір кабинетке шақырды да, не істейін деп жатсыңдар деп. Содан біреу оқуға көреміз, біреу анда барамыз, мында барамыз, сосын ағай айтты, менің ақылым сендерге деді, сендер қазір тура осы мен берген программаны академияға, шабытқа барсаң да қайтадан басынан бастап оқисыңдар сендер. Қайтадан басынан бастап оқисыңдар. Ал менің беретін ақылым сендерге айтарым, одан да сол 4 жылды сырттай басқа жерге тапсырып қойыңдар, жоғарғы оқуға. Облыс театрына барыңдар, сендер жұмыс жасайсыңдар, рөл ойнайсыңдар, режиссерлармен жұмыс жасайсыңдар, сырттай оқуларыңды оқисыңдар, екі жеп биге шығасыңдар, сендерге одан артық не керек? Уақыт. Уақыттарың үнемделеді сендердің депті. Содан әр театрға звондады, Қарағандыға звондайды, олар алып қойдық дейді, Павлодарға звондайды, бізге 3 адам керек дейді, бізде 2 штат бар деп жан жақтан келді келді. Ең соңында тоқта Қостанай бар деді. Ол кісі Ерсайын ағамыз, көркемдік жетекші болып отыр, драматург ол кісі өзі. Сол кісіге звондады, енді замандастар, құрдастар бір бірімен қалжыңдасып сөйлеседі ғой. Бір уақытта звондады, Шекспир, әлде Мольерсің ба, қалайсың досым, сендерде штат жағы қалай болып отыр, менің балаларым бітіріп жатыр оқу, жұмысқа аласыңдар ма деп. Содан Ерсайын аға бірден, иә аламыз, келсін, бәрін аламын мен дейді. Қалай бәрін аласың, сен көрген жоқсың оларды, сен қашан келесің Алматыға? Жалпы келейін деп жатсың ба? Сосын айтты, мен бүгін шығамын, құдай қаласа 2 күннен кейін Алматыда боламын деді. Онда сен кел, саған жеке өзіңнің бір дипломын, спектакліңізді көрсетейік, содан кейін өзің таңдап аласың ба, өзің көресің деді. Содан 2 күннен кейін Ерсайын ағамыз келді, Киплингтің Мауглиін көрсеттік, ол кісінің алдында жеке өзіне ойнап бердік. Содан кейін бірден Ерсайын ағаның айтқан сөзі болды, мен сендерге, мен сен алам, маған сен ұнап тұрсың, мен сен алам, мынаны алам деп айтпаймын деді. Өздерің қалауларың білсін, қайсыларың барғыларың келеді, жазылыңдар, қанша бала жазылғыларың келеді, керек десеңдер бәрін жазылсаңдар да мен ала аламын, қолымнан келіп тұр.
айтыңдар деп. Бірақ жағдайды айтайын. Осылай болады. Тұратын жерлерім тегін болады, осындай жерде істейсіңдер, осындай жерде осылай болады деп сол условиясын айтты. Айтқаннан кейін бәрімізге енді қызық қой, енді студенттерге бәріміз бір жерге ары қарай жұмыс жасау деген енді бірге бару. Бірге бару деген ол енді. Содан бүйтіп айтып бүйтіп жазылып 10 бала жазылдық біз. 10 бала жазылдық, 7 ма? А, 11 бала. Я 11 жазылдық. 3 қыз, 8 ұл жазылдық. Содан айналып-айналып содан алғы өзіміз ондаймыз. Ерсайнаға қашан келеміз, әні келесіңдер, мына күні келесіңдер. Сөйтсек, ол кісілер бұл жақта бізге арнайы жеке квартира мәселесін шеше алмай отыр екен, сондай күте тұрсын. Келет нақты, бірақ осыны шаруалар шешіп алайық, оларға келгенде дұрыстап қарсы алайық дегенде сондай ниетпен дайындалған болу керек. Содан 7 бала қалғанымыз, ойланып 7 бала сағат 7-де Алматыдан 7-ші вагон шықтық. Содан 27-сі келдік, 7-ші микрорайоннан үй берді ғой. 7 болып келдік. Содан 7 баланың бәрі 7 лақ деген ат қойды бізге. Содан 7-інің 6-ауы кетті де, соның ішіндегі жалғыз лақ пештің ішіне тығылып, мен ғана алып қалдым осында. Соны әлі күнге дейін айтады. Иә. Біздің театрда. Күшті. Негізі өте қызық екен. Әр қайсының келу әртүрлі ғой шынымен де. Біреу жан қалауымен, біреу әнші болам деп, біреу мамасынан сұранып деген деп. Енді осы жолды таңдадыңыздар. Жаңа айтып өттім ғой, Зәуре. Актерлық ол жай ғана оңай шаруа емес негізінде, иә. Бірақ енді қазір қоғамда екінің бірі актер болып кетіп жатқан сияқты көрінеді маған өзіме. Өйткені әлеуметтік желінің қайсын аша қалсаң да блогердің өзі актер, әншінің өзі актер. Тағы әйтеуір бәрі бірдеңе сомдап жатыр. Осы тұрғыда қандай көзқарастасыңдар? Кәдімгі кәсіби оқыған тоқыған актер ретінде. Негізі біздің Қазақстандағы осы әртістер мен Россияның әртістерін санайтын болсақ, салыстыратын болсақ, негізінде Москвада мысалға Россияда әнші деп певец или певица деп никогда айтпайды, байқайсыздар ма? Өйткені оларда артист деген ол жан жақты болу деген ұғымды білдіреді. Оларда мысалға менің бітірген муздрама деген мамандығым бар ғой. Мен кез келген өнер саласында жұмыс істей аламын. Театрда, кинода, эстрада, сабақ бере аламын деген сияқты, телевидение тоже істей аламын деген сияқты. Оларда солай артист. Ал бізде қазір мысалға киноға, кастингтен өтіп киноға түссе болды, актриса, кішкене бір ән жазсын, әнші деп кетеді. Ал енді ол әркімнің бағына, әркімнің ой өресіне байланысты, бірақ ол егер профессионалды тұрғыда өзінің халыққа үлесін қосып жатса, қазақ өнеріне үлесін қосып жатса, неге болмасқа? А егер былай біздің атымызды жамылып, бізге обидно болады, бірақ енді біздің атымызды жамылып, мысалы, мен артистпін, мен актрисамын. Сондайлардың кесірінен, мысалға, елдің көзіне солай көрініп қалады, ой, әртіс деген осындай халық. Бір адамның кесірінен бір құмалақ май, бір құмалақ бір қарын майды шертеді дейді, ой. Сол сияқты, любой время, ой, бұл әртістер деген сондай деп айтуға сондай септігін тигізеді. Сол жағынан ғана қынжыламыз, а так өйтіп қызғанып деген нәрсе болмайды ғой. Жақында болған біріне айтып өтейін. Белгілі актер Дулыға Ақмолданың сөзін естіп қалдым. Осылай сұхбат берген екен. Сол кезде айтқан сөзі бар. Актер егер де театр сахнасында өз маңдай терін төгіп, рөл шығарып, жаңағыдай жұмыс атқармаса, оны актер деп санауға болмайды дейді. Актер деген сөзді жаңағы әнші, сызықша актер деп жалғап қоя салуға болмайды дейді. Актер деген. Оқсы жаңағыдай сол мәселеге қатты қарайды екен. Мен дұрыс ұғым деп ойлаймын. Иә, негізі актер деген былай баламасы барда актер деген. Яғни актерін төгіп, маңдай терін төгіп деген сондай сахнаға бір үлесіңді қосу деген сондай мағына береді негізінде. Актер, блогер, әнші деп беретіндер. Сондай жағынан кішкене. Тик-ток деген. Болды ғой қазір сондайға. Оны қатты нетпейсің ғой, бірақ енді іштей. Олар бірақ біздің театрдың ар жағында ішінде болып жатқан жерді түсінбейді, білмейді. Оларға оңай болып көрінеді. Содан кейін бір шетінен халық солай блогерлер солай ақша тауып мен актермін деп сөйтіп жария еткеннен кейін біздің де актерлар мына жақтағы
қиналған қиналысты екі ай бойғы еңбекті бәрін көрмейді. Е, оңай ғой, бұлар шыға салады ғой деп айтатындар. Сондай жағынан болмаса, бұлай олардан қызғанып, сен неге бүйтіп нетіп ағансың деген ондай ештен керек. Бірақ мен бір нәрсе айта өтсем, барлық нәрсені өзіңнен іздеу керек деп ойлаймын. Бізден де қателіктер кетіп жатқан шығар мүмкін. Жаңағыдай блогерлерге, жаңағы қалай айтсам, тиктокерлерге, что айту керек секілді. Сендер олай актер деп аталуға міндетті емессіңдер деп. Себебі осындай осындай деген секілді түсіндіру керек секілді. Басқа бір ұғым ойлап табу керек. Басқа бір ұғым, иә. Ешкімге сәйкес келмейді. Негізі я үлкені бұны сұраған себебім қазір қай әлеуметтік желіні ашсаң да әйтеуір шағын бір эпизоды болса да әйтеуір актер болып жүр ғой. Иә, уже искусство деп тұра ма? Иә, иә, деятель искусство ма, бірдеңе деп жазылып тұратыны бар ғой. Енді мынадай сіздер театр әртісіздер, актерсіздер, солай атауға толық негіз бар, 100% ешкім қарсы келмейді. Бірақ кинодан да кенде емессіздер, яғни болса, барасыздар, шақырса, түсесіздер. Бірақ сол кинода жүрген актерлар дәл осылай театрда кеп ойнап бере ала ма? Негізі қандай айырмашылық бар осы екі арасында? Мен айтатын болсам, бұл жерде ойнайтын шығар, иә. Сөзін жатта салып, бір шығып бере салатын шығар. А бірақ нақты ол кәдімгі қатты ойнап, бір керемет болып сезінеді деп айта алмаймын мен өз басым. Солай ойлаймын, мен солай көремін. Негізі кішкене бір 5 ай, 1 жыл демалып қалатын болсаң, біздің өзіміз де формадан шығып кетеміз. Егер сіздің сұрағыңызға жауап беретін болсам, негізі ойнай алмайды деп ойлаймын мен. Өйткені ол кино мен театрдың айырмашылығы вообще екі бөлек әлем. Кинода ол кадрмен, бір дубльмен түсірілетін нәрсе. Эмоцияң шығара алмасаң қайтадан екінші дубль. Ал театрда сенде дубль деген нәрсе болмайды. Сен быть или не быть. Шығасың, жасайсың, өлесің ба, өлесің, өлмейсің ба, кетесің деген әңгіме ғой. Кәдімгідей не бүйтіп ғабит мысалға маған бір нәрсені лақтырып қалса бүйтіп кәдімгідей ойнатып жіберуің керек та на месте. Сондай нәрсе. Ал ол кинодағы жүрген актер театрда жүрмесе, ол театрда жүріп киноға түсіп жүрсе түсінікті. Ал иә, тек қана кинода жүріп вдруг театрға келіп қалатын болса, онда ол қиын болады. Шама формаға келіп алғанша, егер оқыған актер болса, егер оқымаған актер болса, оған өте қатты қиын болады. Неге десеңіздер, режиссермен жұмысты ең бірінші оған деген шыдамдылығы, төзімділігі. Мысалы үшін, біздің Батырбек ағамызбен де біраз режиссерлермен жұмыс істеп жүрдік. Әр режиссердің өзінің подходы бар. Актермен әртүрлі жұмыс жасайды әрқайсысы. Барзуаға келгенде шынымен де кәдімгідей қиналып кеттік. Бір сөз, кішкентай бір сөз үшін кәдімгідей жарты күн кететін. Бір сөз үшін. Бір ғана, мен алмайын деп тұрсың ғой сен, иә деген сөз үшін жарты күн кеткен. Кәдімгідей ана жерде уже не істерін білмейсің, тер деген мамандар ағылады мына жерде. Себебі ол жаңағы мен ба сонда өтпей тұрмын ба деген сөздің астында сен оны қандай отношениемен айтып тұрсың, оның сен астарында не жатыр, сенің мына миыңда не тұр, соның бәрі вот логика мен физика сәйкес келу керек та. Сонымен шынымен бір күн бір сөйлеммен бір апта отырған шығармыз. Сондай болды бізде, даже Айдананың бір сахнасы болады. Так, Айдана, Аркоп, на сцену дейді. Сосын ойлайсың ғой, олардың сахнасынан кейін қазір біздікі болады, сосын кейін біз жасаймыз деп тұрасың. Бір күн целый день солармен кетеді. Біз келеміз де құр отырып солардың сахнасын ғана қарайтын кездер болды. Сондай кездерге бірақ сахнасын қарап отқанда да жаңағы айтып жатыр ғой, Барзуағайдың өзімен жұмыс жасау ол жатқан бір энциклопедия. Ол кісіден құр қарап отырып демалып отырып кетіп қалдым деу невозможно, өйткені ол кісінің айтқан әр сөзінен бір нәрсе түйіп қалуға болады да, көп нәрсе біледі. Сондай ол негізі актер над собой жұмыс жасау керек деп айтады ғой көбінесе. Любой уақытта бүйтіп сыртынан қарап отырсаң да бір наблюдение болады адамдарға, психологиясын зерттейсің, өзіңе керек нәрсе аласың. Құр жүру деген ол актер үшін невозможно сияқты.
Любой, я дала кушать такие торжественные. Ох, уж деньги за это ладно. Я. А кто с кем деньги за срезы купил? Без даже шапрахтинг, бай хоп скинен, халчи вирмингдер, где без ге мастерларм сували. Везде, вроде на казах пол. Дипломный койлымға Маугли далдык. Содан бір күні ағайымыз айтты. Мен фестивальға басқа қалаға бар жатым. Әділ қаз болып, апайымыз гастрольге өз театрым кетіп бір жатыр. Сендерде екі күн уақыттарың бар. Екі күнді құр өткізбейсіңдер. Запаркке барасыңдар деді. Маугли. Содан запаркке бардық. Запаркте өтіп кетті құр дейді. Қарады, қасқыр, міне-міне қасқыр, міне-міне. Қасқыр бар ше. Ананы қара, мынаны қара, ананы қара, ананы бүйтіп отыр, мынаны сүйтіп отыр, мынаны қара, мынаны қара, мынаны жет, мынаны жет, сүйтіп отыр. Сен келдік, сен ағай отырды да бүйтіп, не айтасыңдар деді. Сол, көрдік, қасқырды көрдік, ананы жүндер бүйтіп кеткен, мен сендерге барып бір аралап келіңдер деп айттым ба? Барыңдар, көріңдер. Бір қасқырға жоқ дегенде 2 сағат қарап отыруың керексің сен. Ол не істейді, ол қалай қимылдайды, ол жаңағы тамақ қалай жейді, ол қандай характермен жеп жатыр. Сен оған қарап тұрған кезде ол саған қандай отношениемен болды, соны түсініп көру керексіңдер деді. Жасыратын жоқ, сондай болды. Одан кейін неге барғанда дипломный жұмыс тағы да болды. Сәкен Жүнісовтің қылмыскер деген. Түрмеге барды? Жоқ, түрмеге барғандық біз сират басына бардық. Кенсайға барды, сол жерде көрдім мен. Ғабит Мүсіреевтің, Сәйіт Мұхановтың жатқан жерлерін. Сондай атмосфераны көру үшін ол жерде де барып көрдік, сол жерде. Яғай бардық, осындай сол кісілердің басына барып Құран оқытқыздық, бүйттік сөйттік деген кезде. Сендерге маған ол жерге барып олай көргендерің керек емес. Мен де көре аламын оны. Олай мен де бара аламын. Маған сендердің көр қазушылардың көр қазып сол жерде қандай тамақ жейді, олар қалай күн көріп атыр сол жерде, соны көру керексіңдер сендерді. Содан кейін моргқа барыңдар деді, бірақ мен қорқақтан барған жоқпын бар. Шынымен сондай сондай. Қандай рөл бар, қандай спектакль, соны иә, бізде фанатқа салға. Бізде профессиялар бар ғой, неше түрлі, дәрігер, мұғалім, тағы не, бағбан, неше түрлі бар ғой. Ал біз ойлаңызшы, енді оның бәрін зерттеп біз солардың өмірін сүру керек, біз почти айтқанда бір мамандықты алып шыққан сияқты ғой. Сондай зерттеу болады бізде кәдімгідей. Сосын бізге кітап оқуға кәдімгідей оқып жүргеннен бастап, бірінші курстан бастап, кітап келгеннен бастап Оралхан Бөкейдің Атаугересін оқып келесіңдер деді. Осындай бір ай уақыт береміз, содан кейін талдаймыз. Содан бастап бізде кәдімгідей кітап оқу тоқтаған жоқ. Сондықтан ол жаңағы көрініп тұрады деп ойлаймыз. Жаңа айтып жатырсыз ғой, актерлардың деңгейі туралы, кино, жаңағы блогерлер туралы. Осындай сұхбаттарды көрген кезде кімнің жаңағы көп оқиды, кітап оқиды, сөздік қорына байланысты солай көрініп тұрады деп ойлаймын. Уже деңгей көрініп тұрады деп ойлаймын. Сол. Көп рахмет, өте қызықты сұхбат. Тағы да жетпей қалды уақыты. Тағы жетпей қалды. Енді бұйырса, бәлкім кезек бөлек-бөлек шақырып, өйткені әркімнің өзінің бір кереметті историясы бар еді ғой. Басынан бастап соңына дейін. Енді түйіндей келе, осы бір жолды таңдағысы келетін актер болам деген, ертең болашақта театрдың сахнасында өзімді көрем деген әні қарындас сіңілдеріңе бәлкім көріп отыр ғой, енді бұл жастар қарайтын бағдарлама, сондықтан қандай кеңес бере аласыздар, неден бастау керек деген секілді. Өздерің осы күнге дейін түйгендерден әрине. Енді мен өзім өмірдің түйгенім, жалпы адам өзінің қалаған мамандығына бару керек. Және де өзінің мамандығын жақсы көру керек, сүю керек, өз мамандығын сыйлау керек, құрметтеу керек деп ойлаймын. Өйткені маған өзім оқу бітіретін кезде болды көбі, сені грантқа, экономистқа түсіре аламыз, сені грантқа мына жерге түсіреміз, ана жерге түсіреміз деген жоқ. Мен өзім осы мамандыққа барамын, осы мамандыққа түсемін, мен қайтсем де осыған өзім мамандығыма жетемін деп аллаға шүкір сол күнге келе жатырмын, әлі қуанамын. Жалпы шыдамдылық, төзімділік және де өзінің мамандығына деген сүйіспеншілік болу керек.
қазір көп жастардың көбісі жаңа интернет желісі болсын, телевизордан, кинодан әлемдік жұлдыздарды көріп жатады ғой. Олар ойлайды, бір өнер жолына келсем, бір жұлдыз болам, ақшасы көп болады, атақ болады деген нәрсеге қызығады. Негізі олай келген қате. Шынымен айтып жатыр ғой, сүю керек деп. Шынымен өнерді жаның қалап тұрса, сол ғана жеткілікті деп ойлаймын. Егер сен өзің қалайтын болсаң, шынымен әлемді қопаруға дейін бара аласың деген бар ғой. Сол сияқты кәдімгідей сүйіп келу керек, қалап келу керек, ақшаның ізінен, атақтың ізінен емес, өзіңе ғана жұмыс жасасаң, оның бәрі келе береді, келе береді. Керемет, Айдана. Шын жүректен енді алдыңа мақсат қойдың ба, соған жету керек негізінде. Ешқашан жаңағы жолдан тайып кетпеу керек, ешкімнің жаңағыдай қарсы келген пікірлерін тыңдамау керек екен. Менің бір түйгенім осы. Жаңағы айтып өткенде шыдамдылық керек. Ең бірінші шыдамдылық керек екен. Кейін оқудан шығып кетпес үшін шыдамдылық болу керек. Психологически, физически мықты болу керек деп айтып жатырмын ғой бағанадан бері. Ол шынымен жаңағыдай бар ғой, денсаулығы жағынан кейбіреулерге мүмкіндік болмай жатады. Кейбіреулер жаңағы шыдамдылық психологически деп жатқан жа шыдамдылық сол жақ қой. Көп бұл жерде сындар болады, көп қайрау. Бізде наоборот өсу үшін ұрса беретін бездарный, кет сахнадан, идиот, неше түрлі сөздер еститінбіз. Сондай сөздерді дұрыс қабылдау керек та. Сондай мінез керек. Керемет. Айтатын кәдімгі отырып алады. Әлі кеш емес, сен одан да мамандығыңды ауыстырсаң. Сондай көп болады. Солай айтады. Керемет сұхбат болды негізі. Әттең тоңның келте сайы болып тұр бұл жерде. Сәл пәл уақыт болғанда бәлкім тағы да басқа да тақырыптар қозғар ма едік, бірақ енді болашақтың еншісіне қалдырсақ деген ойдамын. Бұл тақырыпты келесіде тағы да кеңірек талқылауға болады деп ойлаймын. Келгендеріңізге рахмет. Алдағы демалыс күндеріңізге сәттілік тілеймін. Мына таңдаған жолдарыңыздан сүрінбей, тұғырдан көрініп биікке жете беріңіздер. Иә. Бақытжан мырза, сізге де көп-көп рахмет. Осылай эфирға шақырып, бір керемет сұхбат болды шынымызды айтсақ. Бір өзіміздің ішіміздегі сонау студенттік шаққа, балалық шаққа бір барып қайтқандай болды. Сылағым келіп кетті. Осы бағдарламаларыңыздың келетін қонақтары көбейе берсін, көрермендері көбейе берсін, алдағы келе жатқан ораза қабыл болсын. Тек қана осылай қуанышта, жақсылықта, бір жақсы сұхбаттарда осылай эфирде кездесе берейік. Рахмет. Барлығына рахмет. Көп-көп рахмет. Бақытты болыңыздар. Құрметті достар, құрметті телеграмдар, мінекей осымен бізге берілген уақыт өкінішке орай өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше ел аман, жұрт тыныш болсын.